Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Бүгін әлем бірнеше терактке куә болды. Мысалы, Бурундидің Джибути провинциясында белгісіз қарулы топ бір ауылға шабуыл жасап 26 адамды қырып салған. Тағы 7 тұрғын жарақат алды. Оқиға Ракагарика мекенде болды. Қарулы топ тұрғындардың үйлерін өртеп оқ жаудырған. Әзірге бұл шабуылды қандай лаңкестік ұйым жасағаны белгісіз. Айта кетейік, 2005 жылы азаматтық соғысты басынан өткерген Бурундиде 3 жылдан бері саяси жағдай қайта шиеленісе түскен. Себебі ел басшысы Пьер Нкурунзиза президенттік басқару мерзімін 5 жылдан 7 жылға созып, билік басында тағы 14 жыл отыруды көздеп отыр. Қарулы адамдар менің отбасымды қырып кетті. Әскер бейбіт тұрғындарды қорғай алмады. Ешқандай әрекет жасағанда жоқ. Сондықтан мен бұл жауынгерлерді таратып, қорған болатын ер жүректерді жинауға кеңес беремін. Ал Индонезияның Сурабия қаласындағы бірнеше шіркеуде теракт болып, 9 адам қаза тапты. Тағы 40-қа жуық тұрғын жарақат алды. Алғашқы лаңкестік әрекет Әуле Мария шіркеуінің жанында жергілікті уақытпен таңғы 7 шамасында жасалды. Үстіне бомба байлаған кісі өзін-өзі шіркеудің ішінде жарып жіберген. Осыдан кейін шаһардағы протестанттық және елулік шіркеуінің жанында жарылыстар болды. Полицияның мәлімдеуінше жарылыстарды жергілікті Джема Аншуруттаулы лаңкестік ұйымы жүзеге асырған. Еске сала кетейік, бірнеше күн бұрын ел астанасы Джакартадағы лаңкестер отырған түрмеде бүлік шығып, қақтығыс күшпен басылған болатын. Израиль әуе күштері Газа секторының солтүстігінде қарулы топтың нысаналарын бомбылады. Қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше Бет Ханун мекені маңындағы содырлардың жерасты жолдары талқандалған. Бірақ Газа тұрғындарының айтуынша ұшақтар өңірдегі электростанциясында нысана қалған. Әзірге әскери операциядан қаза тапқандар мен жараланғандар туралы ақпарат жоқ. Ал бұған дейін Израиль тарапы Керем Шалом шекарасындағы бақылау өткізу бекетін жапқан. Өйткені жұма күнгі палестиндықтар мен әскерилердің қақтығысынан бекет бүлінген. Еске сала кетейік, Газа сектор мен Израиль шекарасындағы наразылық шаралары наурыздың аяғынан бері жалғасып келеді. Тұрғындар Тель-Авивтен тартып, палестиналық босқындардың жерлерін қайтарып беруді талап етіп отыр. Содан бері қақтығыс кезінде 20-ден астам адам қаза тауып, жүздеген тұрғын жарақат алған. Америка Құрама Штаттары басқаратын лаңкестікке қарсы коалиция Сирияның солтүстігіндегі елді мекенге әуеден соққы жасап 17 бейбіт тұрғынды мерт қылды. Бұл туралы араб елінің мемлекеттік телеарналары хабарлады. Мәліметтерге қарағанда алғашқы соққы Әл-Хамади ауылында жасалған. Бұл жерде 8 адам тіл тартпай кетті. Лешала Кидаж ауылының тұрғындары да қара жамылды. Мұнда әуе шабуылы кесірінен 4 бүлдіршін мен 5 әйел адам көз жұмды. Ресей сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша ақыш бұл соққыларды ресми Дамаскке ескертпеген. Сондай-ақ қауіпсіз кеңесінің тұжырымдамасы да қайшы. Сана агенттігі мамыр айының басында коалиция ұшақтары Әл-Фадер елді мекенін әуеден атқылап 25 адамды мерт қылғанын жариялаған болатын. Жұмыр жерді 10 миллиардқа жуық тұрғын мекендейді. Демек, соншама адамның күнделікті ішім жемі бар. Азық қайдан табылады? Осы сауал Астана экономикалық форумында қарастырылады. Ғалымдар мәселені шешудің бір жолы жаңа азық-түлік өнімдерін шығару дейді. Европалықтар медузаға көшкен жөн деп отыр. Ол не болды екен? Тілшіміз тарқатады. Сұйық қамырда пісірілген медуза. Мұндай таңсы тағам түрі әзірге мейрамханаларда жоқ. Бірақ теңіз жәндігін пісіру түк қиын емес дейді азық-түлік саласының сарапшысы Франческо Лоретто. Оның айтуынша жоғары температурада медузадағы барлық улы заттар жойылады. Медуза салмағының 95% судан тұрады, 3-4% протеин, әсіресе коллаген құрайды. Сондықтан егер адамдар медузаны тағам ретінде пайдаланатын болса, ол протеин көзі ретінде денсаулыққа өте пайдалы ас түріне айналуы мүмкін. Италия ғалымдары Германия, Норвегия, Португалия және басқа елдермен бірлесіп GoJelly деп аталатын еуропалық ғылыми жобамен айналысып жатыр. Олар медузаны зерттеуге кірісті. Мақсаты теңіз жәндігінің косметика, тыңайтқыш, тазалағыш фильтр жасау және азық-түлік өндірісіне пайдаланудың жолдарын қарастыру. Қазір жер шарында 200-ден астам медуза түрі бар. Кейбірінің ұзындығы 2,5 метрге дейін жетеді. Олар мұхит, теңіздерде көптеп кездеседі. Оның үстіне соңғы жылдары медуза популяциясы өсіп келеді.
Медузамен қоректенетін жыртқыштар саны азайды, сондықтан олар тез көбейіп жатыр. Бұған әсер ететін тағы бір фактор бар. Ол климаттың өзгеруі. Жылы су олардың өсіп өнуіне көп септігін тигізеді. Егер де адамдар бұл жәндікті тағам ретінде тұтынатын болса, эко жүйедегі тепе-теңдікті сақтап қалуға болар еді. Жаңа азықты, яғни балдырлар мен түрлі жәндіктерді сатуға Еуроодақ биыл ресми түрде рұқсат етті. Ал оңтүстік шығыс Азия тұрғындары үшін медузадан жасалған тағамдар таңсық емес. Сарапшылардың айтуынша, болашақта медуза таптырмас ақуыз көзіне айналады. Табиғат Нұрболат, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия. Астана экономикалық форумына Эндрю Макафи келеді. Массачусетс техникалық университетінің бас ғылыми қызметкері қазір цифрлық технологияның бизнесті өрістетуге әсерін зерттеп, қоғаммен экономикалық дамуына қозғаушы күш екенін дәлелдеу үстінде. Макафи кезінде Гарвард бизнес мектебінің профессор ретінде еңбек етті. Гарвардтағы Бекман орталығында жұмыс істеген жылдары интернет пен қоғам арасындағы мәселелерді зерттеді. Бірнеше ғылыми мақалалардың авторы. Financial Times бетінде блог жүргізет. Материалдары Harvard Business Review, The Economist, The Wall Street Journal және The New York Times-те жарық көрген. Эндрю Макафи Астана экономикалық форумда сөз сөйлейді деп күтілуде. Он бірінші Астана экономикалық форумына қатысатын әлемнің азулы сарапшылары қазақстандық студенттерге сабақ береді. Жер жаһанның белгілі экономистері, саясаткерлері, жазушылар мен ғалымдары Евразия ұлттық университеті мен Назарбаев университетінің тәлімгерлеріне дәріс оқиды. Олардың ішінде Дүниежүзілік банк директоры, Шазам мобильді қосымшасының негізін салушы, халықаралық қорлардың басшылары бар. Жасын Біркенов әңгімелейді. Астана – бейресми формат. Қайраткер қонақтар қазақстандық студенттермен емін жарқын жүздесіп, геосаяси қауіп-қатер, сандық технологиялар, бизнес секілді мәні зор тақырыптар төңірегінде әңгіме өрбітпек. Белгілі сарапшылар біздің университетке келіп, геосаяси мәселелер бойынша, цифрлық технологиялар бойынша өздерінің лекциясын оқиды, немесе сұхбат береді студенттерге, магистранттарға, докторанттарға және әрбір қызығушылық тудырып жүрген тұлғаларға. Енді бізде жыл сайын осындай шаралар өтіп тұрады. Бұл шаралардың мәні өте зор. Өткені осындай кездесулер арқылы біздің студенттер, білім алушылар өздерінің жаңағы білімін кеңейтеді деген сондай біз үміттеміз. Елорда төрінде өтетін 11-ші экономикалық форумға қатысатын сарапшылардың студенттермен кездесуі бекер емес. Сан саланың мықтылары атанған мамандар бүгінде жастардың біліміне инвестиция салуды көздейді. Шетелден ат терлетіп келетін қайраткерлердің қазақстандық тәлімгерлерге зер салуы сондықтан. Біздікілердің де бұлардың әңгімесін мас айрап тыңдайтыны анық. Евразия ұлттық университетінде өтетін сабаққа экономика факультетінің студенттері қатысатындықтан мұнда осы саланың мамандары дәріс оқиды. Мысалы, Еуропалық банк төрағасы Дүниежүзілік банк директоры, ал Назарбаев университетінде Шазам мобильдік қосымшасының негізін салушы Крис Бартон секілді стартаперлар өз тәжірибелерімен бөліседі. Өзіме қызығушы танытып отқан мол Бруно Макес болып табылады. Ол кісі бизнес стратег, үлкен ағартушы және де Вашингтондағы Хадсон институтының ағартушысы болып табылады. Негізгі мені қызығушы танытып отқан себебім, менің өзімнің мамандығыма үлкен оның әсері бар және үлкен мен өзіме деген алдағы уақытта үлкен серпіліс және мотивация аламын деген өзіме үлкен сенімдемін. Естеріңізде болса, Астана экономикалық форумы мамырдың 17-сі 19-сы күндері өтеді. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Ержан Қанапияұлы, Хабар 24. Сарапшы Катя Шехнер жетекшілік ететін дөңгелек үстелде электромобильдердің қоршаған ортаға әсері туралы айтылады. Ал Астана экономикалық форумы қарсаңында өскемендіктер электробуспен қатынай бастады. Қазір қала бойынша бір бағытта екі осындай көлік құралы іске қосылды. Әзірге сынақтан өткізіліп жатқан заманауи қатынас құралы өзінің жұмыс күніне 189 киловатт энергияны жұмсайды екен. Бұл қарапайым автобустарға қарағанда едәуір үнемді әрі экологиялық тұрғыдан тиімді. Себебі өскеменде дизельді отынның ағымдағы бағасы қымбат, ал электр энергиясы арзан. Заманауи автобус сынақтан сүрінбей өтіп жатса, жергілікті билік арнайы келісі жүргізіп, келешекте бірқатарын сатып алуды жоспарлап отыр. Электротранспорт уже доказал свою эффективность. Электробустың тиімділігі әлемдік тәжірибеде дәлелденген. Қазақстанда жиналатын бұл үлгі қатты аяз бен аптап ыстыққа шыдайтын инновациялық батареямен жабдықталған. Қарапайым автобустармен бәсекеге түсе алады. Бұл экономикалық тұрғыда тиімді.
Қарағанды облысының Ақтоғай ауданына қарасты Сарытерек ауылының кәсіпкерлері мемлекеттік бағдарлама аясында шағын кәсіпкерлікті дамытып жатыр. Жақында елді мекенде жас кәсіпкер жыл бойы өнім беретін алғашқы жылжай ашты. Ал жергілікті фермер 40-қа жуық ірі қара малды бордақылап, көршілес аудандарды ет өнімдерімен қамтамасыз етуде. Аймақтағы тілшіміз Айнұр Әбдиева әңгімелейді. Азамат Оралтайұлы мына шағын қысқы жылжайды аудан әкімінің грантын ұтып алған қаражатқа салды. Биыл алғашқы өнімде шығып үлгерді. Көкөністі әзірге ауыл тұрғындар сатып алып жатыр. Жас кәсіпкер таяуда жазғы жылжай салып, өнімнің санын арттырып, аудан нарығына шығармақ. Қазір жылжайдың көлемін ұлғайту жұмысына кірісті. Агро университетінің ғалымдары кеткен. Оксер біздің білмеген нәрселерімізді көрсетіп, үйретіп, бізге тәжірибелерімен алмасып, бізге яғни оқу курстарына шақырып жатыр, біз яғни олар кісілермен бірге жұмыс жасасақ па деген негіздеміз, ойдамыз. Құрмет Егінбаев жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасымен мал бордақылауға 2 миллион теңгеден астам қаражат алған. Қазір 40-қа жуық ақбасты мал байлап отыр. Асыл тұқымды ірі қара малды облыс аудандарынан сатып алып, бордақылап, етті Балқаш қаласына тапсырады. Бірер жылда мал басын 100-ге жеткізуді жоспарлап отыр. 20-да 20 бағдарламасы арқасында өстіп, неге қол жетімді кредит қой бұл. Соның арқасында өстіп дамып отырмыз енді. 2020 жылы бітеді кредитім. Я содан кейін жағы 5 миллион береді бізге. Тағы да бұның жауап тастағаннан кейін. Алдағы уақытта сол сонымен дамыта береміз. Жалпы Сарытерек елді мекенінде 65-ке жуық ауыл шаруашылық қожалығы бар. Былтыр жергілікті фермерлер жұмыспен қамту бағдарламасы аясында мал шаруашылығын дамытуға 50 миллион теңгеден астам қаражат алған. Айнұр Абдиева, Сайлау Иліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24. Сыр өңіріндегі орта ғасырлық сығана қалашығы саяхатшыларды тартатын тарихи мәдени орталыққа айналады. Осыған орай көне қала орында археологиялық қазбамен қатар үш кезеңді қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды. Алғашқы кезеңі сәуірден тамызға дейін жалғасады. Нысан құрылысына 30-ға жуық адам жұмылдырылды. Құм астынан табылған жәдігерлерді жіті зерттеген ғалымдар сығанақта 6-7 ғасырларда тіршілік қайнап тұрғанына көз жеткізіп отыр. Ақорданың орталығы болып, онда теңге соғылған деген деректе шындыққа жанасады. Жалпы Қызылорда облысында орналасқан Сығанақ, Шірік-Рабат, Жанкент қалашықтары секілді ежелгі түркі тайпаларының астаналарында сервистік инфрақұрылымды жүргізіп, туристік кластер жасау жоспарда бар дейді мамандар. Шығыс қақпасының екі жақ үлкен қамалы бар, сол қамалды 3 метрге дейін көтеріп, өзі қақпаның өзін 1,5 метрге дейін көтеретін болады. Археологтар қалай орнын қазба жұмыстары барысында қалай зерттеп, қалай анықталған бойынша реставрациялық жұмыстарда да сол қалыпқа қайттан келтірілетін болады. Реставрациялық жұмыстарға қазір республикалық бюджеттен бөлінді, археологиялық қазба жұмыстарға облыстық бюджеттен 7 миллион қаржы бөлінді. Кез келген тұрмыстық қалдықты кәдеге жаратуға болады. Мәселен, өнерлі балалардың бірі пластикалық шөлмектің қақпағынан керемет картина жасаса, кейбірі пакет қиындыларынан сәнді көйлек тігіпті. Қарағанды өткен табиғат таяла деп аталатын жас өлкетанушылар мен экологтардың және табиғат зерттеушілерінің облыстық форумында оқушылардың қиялынан шыққан түрлі туындылар қойылды. Аймақтың әр ауданынан жиналған 85 бала жеті аталым бойынша өз жобаларын қорғады. Олардың барлығы да қоршаған ортаны жақсартуға арналған ғылыми жұмыстар. Енді ең үздіктері шілде айында Ақтау қаласында өтетін республикалық жарысқа жіберіледі. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, әр шаңырақта біздің арна қосулы болсын.